Мінекей, бүгін Аллахтың қалауыменен Ан-Ниса сүресінің 60-шы аятына келдік. Әстағизу биллә. Әләм тара иләл-лазина язъумуна аннахум аману бима унзила илайка ва ма унзила мин каблик. Юридуна ан йатахакаму илат-тагути ва кад умиру ан йакфуру бих. Ва юриду ш-шайтану ан йудиллахум далалан баида. Садақаллаху азим. Біріншіден, Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям заманында бір яһуди менен мұнафық 200 адам ғой, мұнафық екеуі келіспей қалады бір мәселеде. Сөйтіп енді келіспей қалғаннан кейін біреу енді барып үкім беру керек қойған. Пайғамбар ортада, пайғамбарға барып жүгіну керек. Сөйтіп екі таңдау бар. Не пайғамбарға барып үкім алады, не болмаса жаңағы басқа бір яһуди біреу бар, содан барып үкім алады. Фатуасына жүгінеді былайша айтқан кезде. Сол кезде яһуди айтады, кеттік Мұхаммедке барамыз дейді. Өйткені ол яһуди ойлап тұр ғой, қазір мынау мұнафық өтірік айтпайды, бұл қазір ақша мақша аға көке демейді, барайық дейді. Ал мұнафық айтады, жоқ, Мұхаммедке бармаймыз, мынау яһудиге барамыз дейді да, Кааб ибн Ашраф деген кісіге барамыз дейді. Сонда мұнафықтың ойы, қазір мен аға көкелеп ақша беріп шығып кету, құтылып кету былайша айтқан кезде. Сөйтіп болмай, ең соңында пайғамбарымызға келеді, саллаллаху алейхи ва саллям. Сонда пайғамбарымыз әділдік үкімін кімге береді? Яһудиге береді. Яғни яһудидің істеп жатқан ісі дұрыс. Мұнафық бұл іске келіспейді. Мен саған келіспеймін деп шығып кетеді пайғамбарымыз жанынан. Сөйтіп қайда барады екеуі? Кеттік Омарға барамыз дейді. Сөйтіп Хазірет Омардың жанына барып яһуди айтады, ей Омар, мынау мұнафық 200-ді пайғамбардың берген фатуасына былайша айтқан кезде разы болмады, келіспеді деген кезде яһуди Омар айтады жаңа мұнафыққа, солай ма? Иә дейді. Қазір онда күте тұр деп үйіне барып қылышына келіп жаңағы жерде жазасын берген екен да. Сонда не деп айтқан, ей сен қалай Алла және пайғамбар үкім шығарғанға разы болмасаң, мен қалайша разы бола алмаған, мен қалайша үкім беремін ол екеуінің үстінен деген. Міне аятта сөйтіп баяндап келіп не жасаңыз білді, әләм тара иләл-лазина язъумуна аннахум аману бима унзила илайка. Ей Мұхаммед, сен олардың бір бірлерімен таласқанын көрмейсің ба? Бима унзила илайка, саған кітапқа түскен деп, саған кітап түскен деп мұнафықты айтып жатыр. Және ва ма унзила мин қаблика, сеннен алдын кітап түскен деп яһудиді Алла тағала мақсат қылып жатыр Құранда. Юридуна йатахакаму илат тағут, олар тағут деген бұл жерде мақсат мына төртінші адам ғой, яһуди барып содан үкім сұрау. Үкім сұрау, содан барып содан үкім сұрайды дейді олар. Сөйтіп не дейді жалғасында, ва қаду умиру ан йакфуру бих ва юриду шайтану ан йудиллахум далалан баида. Расында шайтан сендердің адастыруларыңды қалайды деген. Жақсы, бұл енді пайғамбарымыздың заманы. Енді өзімізге оралайық. Біздің заманымызда да мысалға ғалымдарымыз көп деген пәтуалар шығарып кеткен, мынау болады, мынау болмайды деп. Кейде біз пендешілікпенен сол фатуаға разы емеспіз, жеңілін қалаймыз. Қалайша мынау оқиғада баяндалған секілді, мысалы харам деді, мынау халал деді, мынау болмайды деді мысалға. Біз пендешілікпенен өзімізге жағатын шамалы жеңілдеуін іздейміз. Кезген пәтуа деген үлкен мәселеде, кіші мәселеде болады. Мысалға бір адам келіп сізден сұраса, дәрет алдым, мұрным қанап кетті, дәретім бұзылды ма, бұзылмады дейтін болсақ, бұзылды дейтін болсаң фатуа берген боласың, бұзылмады деген болса да фатуа берген боласың. Басқа отбасылық мәселеде болсын, қандай мәселеде, міне көрдік па, сол үшін ғалымдар немесе бір мемлекетте бір мүфтият дейміз ба, басқа не фатуа шығарды ма, соған разы болуымыз керек, іздемеуіміз керек басқасын қалай деп. Не үшін? Сонда Алла тағала не деді? Шайтан дейді олардың, не деді жаңа, юриду шайтану ан йудиллахум далалан баида. Шайтан олардың алдатуды қалайды. Ей самалы жеңіл фатуа алсайшы, ізден қара, басқа кім бар, қандай ұстаз бар фатуа беретін, қайсы жақын ұстазым бар дегендей. Ал фатуа не үшін беріледі? Фатуа біздің ақыретте тозаққа түспеу үшін беріледі. Әйтпесе қазір жаман өзіміздің көңілімізге жақын фатуамен жүретін болсақ, ақыретте жағдайымыз қиын болады, фатуа алған адамға да, фатуа берген адамға да. Сол үшін фатуа алатын кезде, пәтуа беретін кезде де байқау керек, сақ болу керек. Алла тағала біздің баршамыз түрлі апаттардан сақтасын, ақыретте жүзіміз жарқ қылсын. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббиль алямин.